Орал ақындардың жыры болған өлке. Орал қазақ халқына Жұбан Молдағалиев пен Қадыр Мырзаәліні, Ғарифолла Құрманғалиев пен Ескендір Хасанғалиевті берген қасиетті топырақ. Орал тәуелсіздікпен біте қайнасып, байтақ еліміздің беделді де мерейлі өлкелерінің біріне айналды. Бұған қазіргі Орал қаласының бет-бейнесі дәлел. Ал атамекен өнер ордасының ашылуы қала тұрғындарының көптен күткен сүйенішті хабар еді. Бүгін біз сіздерді осы рухани мекенмен таныстырамыз. Орал қос құрлықтың Еуропа мен Азияның түйіскен тұсында орналасуымен ерекше. Оралдың сәні мен салтанаты келіскен сәулеті сол өлкедегі ақын мен жыршының, әнші мен күйшінің шабытына шабыт қосып, қиялына қанат бітіреді. Жайықты жайлаған жұрт сол таланттардың асыл өнерін аялап, ардақтап келеді. Ұлан ғайыр даланың бүгінгі бұлбұлдары мен дүлдүлдерін де алақанға салып отыр. Бұл күнді аймақтағы өнер ұжымдары көптен күтті. Сондықтан болар дайындықты ерте бастап кетті. Қарбала сәт, жаңа зал, жаңа сахна, жаңа леп. Мұның бәрі өнерпаздарға ерекше шабыт сыйлайтыны анық. Үлкен ғимараттың ашылуы көптен күттік әрине. Оған енді ашылу салтанатына осы облыстың белді шығармашылық ұжымдары атсалысып, осы ашылуына кәсіби музыканттар, кәсіби әртистеріміз қатыстыруды жоспарладық. Бүгінгі концерттік бағдарламаға 150-ден астам әртистер, өнер қызметкерлері жұмылдырылуда. Өзіміздің батыстың Құрманғазы, бабамыздың күйлерінен бастап, жергілікті ақын сазгерлеріміздің шығармалары, онымен қоса әлем классикасынан да түрлі шығармалар орындалатын болады. Жаңа рухани орданың ашылуын әсіресе Батыс Қазақстан облысының камералық оркестрі қуана қарсы алды. Осыдан 10 жыл бұрын құрылған ұжым көптеген жетістікке жетті. Алайда ескі ғимараттың кішкентай залы сол өнерді өңір тұрғындарының барлығына толық жеткізуге мүмкіндік бермеді. Енді 15 адамнан тұратын шығармашылық құрам оралдықтарды жаңа репертуарлармен қуантпақ. Бұл ғимаратқа дейін бізде концертная площадка дейді ғой. Өзіміздің сахнамыз болған жоқ. Сахнамыз бар, әрине, өзіміздің студиямызда сахна бар, ол камералық кішкентай зал. Бірақ оған адам саны шектеулі болады, яғни кішкентайлау залымыз. Сондықтан енді мына залда, Алла қосса, көптеген халық көрерменнің санын көбейтеміз деп ойлаймыз. Жалпы камералық оркестрдің көрермендері өте көп бізде осы біздің қаламызда. Сондықтан бізге ол өте қуантарлық жағдай. Алла қосса көптеген енді жақсы-жақсы концерттерде көрермендермен кездесеміз деп ойлаймын. Рухани орданың ашылу салтанатына үкіметтен бірнеше өкіл келді. Өңірдің шығармашыл жандарымен қатар осы жаңалықты көптен күткен тұрғындар да жиналды. Мерекелік шарада сөз сөйлеген үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов осындай өнер ордасының арқасында елдің рухы көтеріп, намысы асқақтай түсетінін айтты. Елдің өсуі де, өнуі де ең алдымен оның мәдениетімен тікелей байланысты. Тәуелсіздіктің арқасында қазақтың салты да, қазақтың дәстүрі де, қазақтың елі де көтерілді деп айтсам артық емес қой деп ойлаймын. Тәуелсіздіктің арқасында осындай үлкен өнер ордасы да бас Қазақстанға келіп жатыр. Тәуелсіздіктің кезеңдерінде Қадиша Бөкеева апамыздың қасиетті тұлғасы, соның атындағы мына қазақ драма театрының жаңа ғана кіріп өзіміз бірге аралап шыққан Қадыр Мырзалиевтің осы жерде мына орталығы, оның бәрі жайдан жай емес, үлкен осындай мына елдіктің, бірліктің арқасында, тәуелсіздіктің арқасында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы бастап, халқы қолдап, бүкіл елдің бәрі бірге көтерілгенінің арқасында осылай дүниеге келді деп айтсам да артық емес қой деп ойлаймын. Өткенде Қасым Жомарт Кемелұлы өнері тасыған ел озық болатын нақты дәлелдеп айтқан болатын. Оның бәрі жай емес, осындай өнер ордасының арқасында елдің рухы көтеріледі, елдің намысы көтеріледі, халықтың, елдің туы бүкіл дүниежүзіне желбірейтіні де анық.
жаңа ғимараттың лентасын үкімет башысының орынбасарымен бірге қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызды қыздар кесті. Ақ жайықтың шағаласа танған ақын қыз, мемлекеттік сыйлықтың иегері Ақұштап Бақтыгереева өз сөзінде бұл күнді талай адамның арманы орындалған күн деп атап өтті. Маған қазақ даласы ән салып тұрғандай көрінеді деп Затаевичтің айтқаны баршамыз білеміз. Сол ән салып тұратын қазақ даласының ең ән көп айтатын бөлшегі осы жайық сияқты. Өйткені бұнда кім бар? Бұнда міне күй атасы Құрманғазының ізі жатыр. Күй анасы Динаның жүрген жолы жатыр. Дәулеткерейдің, Жантөренің бүтін байлығын тастап кетіп өздері осыны жағалауды ақжайықтың жастанып жатыр. Міне бұнда кім жоқ? Бұнда ән мектебі мұхит. Біздің тұңғыш операмызға негіз болған әндері. Оның дауысын бүгін ұрпаққа жеткізген Ғариполла Құрманғалиевтің кәдімгі ата мекені туып өскен жері бұл. Әбіш Кекілбаев айтып еді, Қазақстанның Венасы. Яғни Европаның Венасы болса, ән орталығы Моцарт туған. Қазақстанның Венасы осы Орал. Енді сол жерде әрине бұдан бұрын осындай орталық болу керек еді. Бірақ ештен кеш жақсы, арманымыз орындалып жатыр. Егемендіктің 30 жылдығына орай осындай атамекен деген концерт сарайы. Яғни бұл бүтін Қазақстан өнеріне үлкен үлесін қосатын жерде ойлаймын. Ертеңгі жас ұрпақтың самғап ұшатын жерде ойлаймын. Бұған мен қатты толқып, қатты қуанып келіп тұрмын бүгін. Ғимаратқа атамекен атауының берілуі де тегін емес. Аймақтың бір туар ұлы, атақты композитор, ән сұлтаны Ескендір Хасанғалиевтің рухты әні атамекенімен байланысты. Облыс басшысы Ғали Есқалиев өзінің құттықтау сөзінде өнер ордасының аймақ мәдениеті үшін ерекше орын алатынын атап өтті. Салтанатты жағдайда ашылған сәулет өнерінің тамаша туындысы атамекен өнер ордасы ел тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арнаған біздің айрықша сыйымыз болып табылады. Туған елімізде тұғырымыз берік, халқымыздың мәртебесі асқақтап тұру үшін жаңадан салынған өнер ордасына атамекен деген әдемі атау бердік. Бұл атау өңірдің дамуына еңбегі сіңген зиялы қауым өкілдерінің ұсынысымен қойылғанын атап өткім келеді. Аталмыш өнер шаңырағының тұңғыш президент алаңында бой көтергені бұның өзінің символикалық мәні бар. Өйткені киелі тәуелсіздігімізді баян етуге елбасымыздың сіңірген еңбегі ұшан теңіз екені баршамызға белгілі. Олай болса, сән салтанаты келіскен осына өнер ордасы ұлтымыздың руханиятына қосылған тамшындай болса да үлесіміз деп есептейміз. Салтанатты шара мұнан әрі Асқақ атамекен атты концертке ұласты. Ол туралы сәл кейінірек, алдымен ғимарат туралы ақпарат. Атамекен 20 мыңға жуық шаршы метрді алып жатқан еңсесі биік өнер ордасы. Үш қабатты ғимарат өнер ұжымдарының талаптарына сай етіп салынған. Залы үлкен, бұдан басқа көрме залы, жиналыс өткізетін, сондай ақ конференц залдар да бар. Тағы бір ерекшелігі сахна 360 градусқа бұрылады. Онда оркестр отыратын арнайы орын да бар. Камерный зал болғасын, театр спектакль қоюға болады да, үлкен концерт бағдарламаларды қоюға өте қиын болды. Енді бұл ғимаратты салу 3 жыл бұрын жоспарланған проект жасалып, енді 2 жылдай құрылыс жүрді. Біздің ұжым жалпы 3 ғимаратта тұрды оған дейін. Қазір бәріміз де бір жерге орналасып жатырмыз. Себебі камералық оркестрда мында көшіп жатыр. Жаңа айтқан жастар театры бар. Солармен бәріміз бірігіп, қазіргі уақытта кез келген өнер жанрын аламыз. Опера болсын, симфония болсын, ұлттық музыка болсын, эстрада музыка болсын, джаз, театральный әртүрлі қойылымдарды жасау болады.
концерттік залы 926 адамға шақталған. Яғни ұжым өнерін бір уақытта мыңға жуық көрермен тамашалайды. Бұл шығармашыл жандарға ерекше шабыт сыйлайды дейді өңірдегі өнер майталмандары. Шеттен жаңағы үлкен коллективтер келгенде де бір көрнекті мол адам сиятын зал болмай жүрген. Енді сәті түсіп бұл сол зал салынып, концерттік зал. Оған Атамекен деген жаңағы ат беріліп жатыр, Атамекен мәдени орталығы деген. Халықтың қуанышы осының бәрі біздің тәуелсіздіктің 30 жылдығына. Егер тәуелсіз ел болмасақ, бұндай зал болар ма еді, болмас па еді. Филармонияның сахнасында мына үлкен зал дейміз. Үлкен залымыздың сахнасы кіші залымыздан кішілеу. Өйткені енді оны қозғауға болмайды. Оркестр отырғанда жеке әншілер бір бүйірлеп, сол оркестрдің арасынан қыстылып, қымтырылып шығатын еді. Енді қандай дегенмен киім бірдеңені іліп кетсе, оркестр адамының пультін құлатып кетуі мүмкін. Сондай-сондай жағдайда қиын болатын. Бізде 250 адамнан асатын зал жоқ. Сол зал жағы, көрермендер жағы кейде толып кетіп, жақсы бір коллективтер келгенде сыймай жататын жағдай болады. Мына зал енді ол мәселені шешті деп ойлаймын. Біздерде әуелде ең үлкен зал болған мына Зенит заводының залы менен орыс театры болды, содан кейін қазір қазақ театры, сосын осы біздің филармония залдары. Мына оркестрлер келгендерге сахналар кішкене тарлау еді. Енді қазір мынандай оның үстіне залдың үстіне мыңға таман орын бар. Біздің өнер ордасы деп айтуға болады. Енді қазір біздің Оралдағы ең осы тіпті батыстағы да болар деп ойлаймын. Ең мықты өнер ордасы осы салынып жатырған жаңағы біздің өнер залымыз. Рухани ордада бірнеше зал бар. Мұнда түрлі мереке қарсаңындағы кездесулер, өңірдегі өнер тұлғаларымен жүздесулер ұйымдастырылады. Мұнан бөлек шетелдегі қазақ балаларымен де байланыс осы жерде жасалмақ. Қызығушылық таныттым. Жалпы осы шетелдегі қандастарымыз, қазақ балалар неге мүмкіндік алмасқа? Басқа қарап тұрсаңыз, қаламыздың түкпір-түкпірінде, қай-қай жерлерінде тіл болсын, басқа да мәселе болсын, бәріне онлайн дейміз жаңағыдай, бәріне қол жетімді болса, осы домбыра неге сондай деңгейге жеткізбеспіз деген ойымда жүретін еді. Маусым айының бірінен бастадық. Сол мынау мамырға дейін осы балалар жаңағыдай бір айдай сабақ домбыра үйреттім. 14 бала бар қазіргі таңда. Өздері наурыздарында болмаса тағы да мерекелік шараларда осы дәстүрлі шара жаңа мерекелер бар, соларға қатысып өздерінің сол жердегі қазақ қандастарымызға, ағайындарға рухани азық ретінде солар қамтамасыз етті дейміз. Өнер ордасынан суретшілерге де орын бұйырды. Бұған дейін салған суреттерін жария ететін жер таппай жүрген қылқалам иелеріне бұл үлкен құрмет. Енді қала тұрғындары мен қонақтары оралдық суретшілермен қатар елімізге танымал хас шеберлердің өнер туындыларын тамашалай алады. Көрменің ашылу салтанатына шетелдік суретшілер де атсалысып, сый сияпаттарын ала келіпті. Кезінде біздің көрме залы 80-ші жылы көрме залы ашылған Оралда, шағын көрме залы, мынадан шағын. Сол көрме залы ашылған, соған сыйлық ретінде Қастеев атындағы өнер мемлекеттік өнер музейі бар емес пе? Солар сыйға берген картиналар. Солар қордағы. Оларды ешкім осыған дейін олар жарық көрген жоқ, ешбір жерде. Содан қорда тұратын сақталып, енді мына керемет заманауи үлгіде жасалған көрме залын бізге өңір басшылары солардың қолдауымен осындай дәрежеге келіп отырмыз. Жаңағы үлкен суретшілердің жұмыстары қойылып отыр. Жаңағы музей қорынан да сондай жұмыстарды шығарып қойып отырмыз. Енді оның ішінде Хлудовтың да жұмыстары бар. Былай ойлап қарасаңыз, Хлудов деген Әбілхан Қастеевтің ұстазы мысалы. Сурет салудың негізгі техникалары, бір әдіс тәсілдерін сол кісіден үйренген. Демек енді көрменің маңыздылығын, қаншалықты тереңдік екенін оның маңызын содан көруге де болады деп есептеймін өзім. Атыңнан айналайын Атамекен, арманың ұрпағын аяу батады екен, түсіңдеден шалқыт. Бұл уақытта мәдени орданың ашылу салтанатына орай ұйымдастырылған концерт қызып жатты.
өнер мекеніне еліміздің хас таланттары Айман Мұсаходжаева, опера әнші Дина Хамзина мен Нұрлан Бекмұхамбетов, әнші Жанна Орынбасаровалар керемет өнерлерін тарту етті. Мерекелік шарада жергілікті өнер майталмандары да киелі сахнаның қақ төрінде өнер қазынасының жауқар жақтын шашты. Дәулеткерей атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрі, орыс халық аспаптар оркестрі, эстрадалық симфониялық оркестр Қазақ классикасымен қатар әлемдік шығармаларды да орындады. Концерт жоғары деңгейде өтті. Көптен бері өнерге сусап қалған қала тұрғындары өнерпаздарды сахнадан жібергісі келмей ұзақ қошемет көрсетті. Ал жаңа сахнада өнер көрсету мәртебесіне ие болған жас өнерпаз үшін бұл күн естен кетпесі анық. Бүгінгі жаңа концерттік залымыздың ашылуына орай шығармалар орындадық. Әсеріміз ерекше, өйткені бұл зал бүкіл әлемдік стандарттарға сәйкес келеді. Бұл залдың ерекшеліктері көп. Мына жерде оркестрге арналған барлық жағдай жасалынған. Расымен де, жаңа сахнаның әсері бөлек. Жарық, акустика, сыйымдылық – мұның барлығы өнер ұжымдары үшін аса маңызды. Ал одан рухани ләззат алу сарқылмас күш беретіні анық. Өте бір жақсы сондай концертті көріп, сонда риза болып кетіп баратырмыз. Мына үлкен қалалық, облыстық әкіметтерге көп-көп рахмет. Айтуға тіл жетпейтін енді қазір осы үшінде. Қуаныштың үстінде отырмыз сондай. Концерт өте жақсы ұнады. Көптен халықтың күтіп жүрген, аңсаған бір арманы болатын осы театрдың ашылуы, концертті көру біздер үшін бір үлкен мәртебе болды. Керемет, өте жақсы демалдық. Бұл бір Орал үшін, жалпы Қазақстан үшін бір үлкен мәдени елеулі оқиға болды ғой. Бұндай концерт орталығы үлкен орда көп жерде жоқ. Ал мына Оралда осының ашылғаны өте әдемі болды. Біздің әбіш ағамыз айтып еді, Орал қазақ өнерінің Венасы деп. Сол рас болды. Концерт қандай керемет болды. Біздің өзіміздің жергілікті әртістер, ана келген қонақтар өте риза болдық. Көптен және мына аурудан кейін мына бір керемет оқиға болды, тарихи оқиға болды, әдемі сондай. Мәдени орда қаладағы жаңа алаңнан бой көтерді. Қазір бұл жер енді отбасын құрып жатқан ерлі зайыптылардың өміріндегі ыстық естеліктерінің бірі болмақ. Таза жерде серуендейтін тұрғындардың әдемі алаңына айналмақ. Еш уайымсыз өтетін жастық шақтың бал дәурені балғындардың сүйікті жері болмақ. Кез келген ұлттың төл құжаты да, оны әлемге танытатын дүниесі де мәдениеті мен өнері. Осы құндылықтарымызды көздің қарашығындай сақтап, жаңғырту басты парызымыз. Атамекен сол қадамдардың бір парасы ғана.